Қалада 19-шы ғасырдағы ұлт-азаттық қозғалыстың басшысы, халқымыздың белгілі батыры Есет Көтібарұлына арналған ескерткіш орнатылды. Салтанатты шараға тарихи тұлғаның ұрпақтары қатысты. Сондай-ақ облыстық драма театрда ғылыми конференция ұйымдастырылды. Алдымен көпшілік театрландырылған көріністі тамашалады. Тағы бір батыр дүниеге келді. Сенің атың Есет. Әкесі Көтібар. Dünyaya gelgende yetegime orap, köterip alıp, kindigin özüm kesip edim. Есет Батыр Көтібарұлы 1803 жылы Шалқар ауданында өмірге келген. Жастайынан ерлігімен көзге түсіп, Ресейдің отаршылдық саясатына қарсы ұлт-азаттық қозғалысты басқарды. Батырға ескерткіш қою мәселесі 2018 жылдан бері жоспарланған. Есет Батыр Көтібарұлы атындағы қоғамдық қор мұрындық болып, халық қаржысына тұрғызылды. Тарихи сәтке батырдың ұрпақтары куә болды. Жастарға біздерге үлкен күн. Есет атамыздың ескерткішін Ақтөбенің ортасында, орталық көшелерінің қиылысында құрып отырмыз. Баяғыда Россияның жаңағы шабуылдарын жасады, біздің елге шекарасын ұстап қалған Есет атамыз өздерінің жанкүйерлерімен бірге бізге осы егемендікті алып берген аталарымыздың біреуі. Енді көп аталарымыз сол кезде соғысты патшаның жаңағы армиясымен Есет атамыз соның біреуі. Аталарымызды осындай жағдайға әкеліп, мына мүсінін қойдырып жатқан бірінші біздің Қазақстан мемлекетінің егемендігінің арқасы. Осы енді мына жиналып атқан қауымға облыстың әкімшілігіне Ералы Тоғжановқа мың да бір алғыс айтам, мына халыққа, бәрімізге осы халқымызға Есет атамыздың аруағы қолдап, халқымыздың амандығын бірлігін берсін. Кейін ресми түрде ашылу салтанаты өтіп, жиналғандар батыр рухына тағзым етіп гүл қойды. Биіктігі 10 метр болатын ескерткішті жергілікті мүсінші 3 айда жасап шығарған. Қонаев пен Нокин даңғылдарының қиылысында бой көтерді. 20-ші жылдардың ең бір қиын сәттерінде қазақтың баласында керемет осындай елім дейтін жана осы жерде жүргізушілер де айтып кетті ғой, өзінің сөзін мәңгілік жауынгер бола алатын осы тұлғалар тұрды, елдік үшін тұрды, елдің болашағы үшін тұрды, қазақ даласының тәуелсіздігі үшін тұрды, елдің намысын қорғауға шықты, рухын көтеруге шыққан болатын. Сонда мына үлкен бабаларымызды ел осы жерде құрметтеуге жиналып отырмыз. Онан соң іс-шара ғылыми конференцияға жалғасты. Еліміздің әр аймағынан келген тарихшылар тарихи тұлға туралы зерттеулермен бөлісті. Есет Батыр бастаған көтерілісті 1847-1858 жылдар деп зерделедік әрине, бірақ та батырдың бастауымен болған көтеріліс және жалпы батырдың соңынан ерген қазақ руларының патшалық Ресейдің отаршылдық саясатына қарсылығы бұл 19-шы ғасырдың 30-шы жылдарынан ақ басталады. Және жалпы Қазақстандағы Ресей империясының отаршылдық саясатына қарсы қозғалыс сонау 18-шы ғасырдың ортасынан бастап үзіліссіз жүргізілген. Шын мәнінде бұл ұлт-азаттық қозғалыстың басында кіші жүздің ханы Әбілқайыр хан да тұр. Және содан бері жалғасқан ұлт-азаттық көтеріліс бұл үзіліссіз жүргізілген. Рулық деңгейдегі батыр емес бұл, немесе бір аймақтық шеңбердегі, аймақтық ауқымдағы тұлға емес. Бұл бүкіл қазаққа еңбегі сіңген және қазақ ұлт-азаттық қозғалысының көшбасшыларының бірі. Есет Батырға арналған зерттеулер мына 90-шы жылдар Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін жалпы қазақ батырларының, билерінің, тарихи тұлғалардың есімдерін, олардың еңбектерін, олардың батырлық жүріп өткен жолын ұлықтау басталған кезеңде осы Ақтөбе өңірінде біздің белгілі тарихшы ағамыз Закрадин Байдосовтың зерттеулері арқылы Есет Көтібарұлы
үлкен бір жаңа жарыққа шыққан болатын. Және сол Закрадин Байдосовтың бірнеше еңбектері арналды. Батыр туралы кеңестік дәуірде де аз зерттелген жоқ, алайда қазіргі күнде оны қайта қарау, ұлттық рухты көтеру, одан тағылым алу маңызды дейді тарихшылар. Жансая Абдікәрім, Арман Досмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.